Ассалаумағалейкум, құрметті қымбаттылар. Соңғы жаңалықтарды алғашқылар қатарында білгіңіз келсе, бейне астындағы лайк және подписаться таңбаларын басып, бізге жазылыңыз. Лайк басқан қолдарыңыз Кабатулланың қабырғаларын ұстасын. Түркиядағы қазақстандық құтқарушылар отанына оралғасын марапатталатын болады. Тоқаев. Қасым-Жомарт Тоқаев Ақмола облысындағы азаматтық қорғаныс академиясы курсанттарының алдында сөз сөйлеп, Түркияда жұмыс жасап жатқан қазақстандық құтқарушылардың отанға оралғасын марапатталатынын мәлімдеді, деп хабарлады Ақорда баспасөз қызметінен. Жақында Түркиядағы жойқын жер сілкінісінен кейін президенттің тапсырмасымен бауырлас елге құтқарушылар мен дәрігерлер жіберілді. Олардың арасында Ақмола облысының мамандары да бар, яғни 18 адам. Біздің құтқарушылар бірнеше адамды аман алып шықты. Түркияда күндіз-түні жұмыс істеп жатқан азаматтарымызға алғыс айтамын. Түркиядан аман-есен оралған соң оларды міндетті түрде марапаттайтын боламыз, деді Тоқаев. Бізді бақылауды жалғастырыңыз және де бір ғана лайк түймесін басуды ұмытпаңыз.